сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар мен шатырбаева айнұр манасқызы түркістан облысы бәйдібек ауданы сады абжаппаров атындағы жалпы орта мектеп интернатының тарих пәні мұғалімімін бүгінгі видео сабағымыз он бірінші сыныптың дүниежүзі тарихы пәні бойынша сабақтың тақырыбы жиырмасыншы ғасырдың соңы мен жиырма бірінші ғасыр басындағы халықаралық қатынастар сабақтың мақсаты аймақтық шиеленістердің себептері мен салдарын тұжырымдау халықаралық құқық қорғау ұйымдарының қызметіне баға беру қырғиқабақ соғыстың аяқталуының маңызы туралы қорытынды жасау бүгінгі сабақ барысында сіздер еуропадағы бейбітшілікті нығайту шаралары халықаралық құқық қорғау ұйымдарының қызметі мен маңызы сондай ақ 1970 мың тоғыз жылдардан бастап қазіргі кезеңге дейінгі әлемдегі халықаралық қатынастардың дамуы аймақтық дау жанжалдардың себеп салдары жөнінде мәлімет алатын боласыздар ксро мен ақш арасындағы қырғи қабақ соғыс 1970 мың жылдарда да бәсеңдемеді бір мың тоғыз жылы ксро сыбайластармен чехословакияға басып кіріп ел басшылығын ауыстырады бірақ еуропа елдері жағдайды дұрыс шешуді қалап бас қосуға даярлық білдіреді финляндия үкіметі 1969 жылы мамырда бастама жасап оны шақыру жұмысы 6 жылға созылды 1975 жылы 1 жылы бірінші тамызда хельсинкиде еуропаның 33 мемлекеті және ақш пен канаданың қатысуымен еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтасу туралы акт қабылданады бір мың тоғыз жылдардағы аймақтық жанжалдардың өршуі еуропа үлгісінің басқа құрықтарға тигізген әсері шамалы болды азия африка латын америкасында жанжалдар ұлғая берді ксро африкадағы оқиғаларға келігіп сомали эфиопия соғысына араласады анголадағы азамат соғысына әскери кеңесшілерін жібереді таяу шығыста египет пен Сирия сириямен иракпен достасқан болып оларға түрлі соғыс жабдықтарын әскери техника және қару жарақ сатады 1975 жылы ливанда азамат соғысы басталып оған сирия 30 мың әскер жібереді 80 жылдардың басында ливан оқиғалары әлемді алаңдатады 1980 жылы күзде ирак жетекшісі саддам хусейн иранға шабуыл жасайды бұл соғыс аяқталысымен ирак өзіне көмектескен кувейтке тиісіп оны басып алады 1978 жылы ауғанстанда сәуір айында төңкеріс болып оның арты аяқталма соғыс қайналды. елдегі шиеленісті жағдай ауған демократиялық республика басшыларын бірнеше рет кеңес одағына әскери қолдау мен көмек сұрап жүгінуге мәжбүрлейді ал ксро болса ауғанстанға қарулы күштерін кіргізуге келіседі ксроның ауғанстанға әскер енгізуінің басты себептері ауғанстанның сол кездегі башсы қафибуза аменді биліктен кетіріп орнына бабрак кармалды қою елдің оңтүстік шекарасын нығайтып аймақтағы өз ықпалын күшейту ксро ның үнді мұхитына шығу мүмкіншілігін кеңейту бір мың жылғы кариб дағдарысынан кейінгі ксро ның әскери қуатының күшейгендігін көрсету ксро ның алты жүз азаматы ауғанстан аумағында әскери қызметін өтейді соның он үш мыңнан астамы ажал құшса төрт жүз он жетісі із жоғалғандар қатарында саналады қазақстаннан жиырма екі адам ауған соғысына қатысқан олардың мыңға жоғы соғыста құрбан болса соның үш жүз алпыс қазақ ұлтының өкілі болатын ауған соғысы ксро ның беделін одан әрі деңгейге төмендетті ауған соғысы орынсыз ойланбай жасалған қадам деп кезінде ресей басшылығының ресми түрде мойындауы әділетсіз саясаттың айқын көрінісі еді 1970 мың жылдары камбоджа мәселесі дүние алаңдатты халықаралық қатынастарға әсер еткен жанжалдар ұлыбритания аргентина соғысы ливия чад марокко алжир қақтығыстары оңтүстік африкадағы намибия мәселесі 1980-1990 жылдары шешімін тапты ядролық қаруды шектеу және қарусыздану мәселесі 1970 мың жылдары қол қойылған ірі шарттар соғыс құралдарын біршама азайтуға және шектеуге қол жеткізді 1980 мың және бір мың тоғыз жылдары оған тағы бірнеше ақш ксро және тағы басқа халықаралық келісімдер қосылды 1985 мың тоғыз жүз сексен бесінші жылы женева бір мың тоғыз жүз сексен жылы бір жылы вашингтонда өткен кеңес америкалық келіссөздер маңызды нәтижелерге алып келді 1987 жылы қарашада Рейган мен горбачев шарт жасасып орта және шағын қашықтағы зымырандарды жоюға кірісті 90 жылдары ядролық сынақтарды тоқтату үшін халықтар арасындағы қозғалыс ұлғая түскен оған қазақ халқы да өз үлесін қосқаны белгілі 1949-1989 жылдары қазақстанда 498 рет ядролық сынақ жарылысы болғаны бізге белгілі 1991 жылы тамызда қазақстан республикасының сол кездегі президенті нұрсұлтан назарбаев семей полигоны жабу туралы үкім шығарады дүниежүзі елдерін үрейлендірген қырғи қапақ соғыс 90-шы жылдардың басында аяқталды елдерде тыныштық орнайды деген үміт ақталмады әсіресе африкадағы жағдай күрт нашарлайды. өйткені онда эфиопия эритрея соғысы ангола мазамбик конго Либерия судандағы азаматтық соғыстар өрши түсті кавказ орта азия днестр аймақтары ірі қарулы қақтығыстар ошағына айналған сондай ақ олардың қатарына таулы қарабақ үшін әзірбайжан мен армения араларындағы соғыс грузиядағы абхазия оңтүстік осетия және аджария мәселелері молдавиядағы шығыс нестр маңы тарсы, тағы басқа жанжылар халықаралық жағдайды одан ары шиеленістіре түсті ресей шешенстанға қарсы соғыс ашып оның тәуелсіздікке деген ұмтылысын тұншықтыруға әрекеттенді ресей мен украина қатынастары да әбден ушығып әлем назарын өзіне аудартты 2008 жылы тамызда ресей грузияға қарсы соғыс бастап оның аумағына әскер енгізді сол оқиғалардан соң абхазия мен оңтүстік осетия тәуелсіздіктерін жариялады сабақты бекіту сіздерге тапсырма қырғи қабақ соғыстың аяқталуының нәтижесі оқулықтың жүз қырық жетінші бетіндегі мәліметтерге сүйене отырып төмендегі кестені толтырамыз және соңында дұрыс жауаптармен салыстырамыз келесі тапсырма дискуссиялық карта бұл тапсырмада сіздер қырғи қабақ соғыстың батыс пен шығыс елдеріне тигізген оң және теріс әсері жөнде жауап жазасыздар дұрыс жауаптар арқылы жұмыстарымызды тексереміз үйге тапсырма тақырып бойынша дәптерге хронологиялық кесте құрамыз және қазіргі кездегі халықаралық қатынастардағы басты оқиғалар атты тақырыпта эссе жазамыз назарларыңызға рахмет